Сәлем, достар, менің арнама қош келдіңдер. Бүгін біз больница деген история түсіреміз. Бірінші басталмастан бұрын лайк басып, комментарий жазып, тіркелуді ұмытпаңдар. Иә, Кәусар? Жүріп кеттік. Документтерді оқиықшы, кеттік, көп документ бар ғой бізде. Мен оқи берем. Көп документ бар ғой бізде. Зомби документі. Бұл бізде зомбилар алдыңғы 27 ақпанда мың шама зомби шабуыл жасаған. Енді 4 ақпанда 3000 зомби шабуыл жасайды. Сіздер одан сақ болу үшін башня соғып, абай болып, автоматтарымызды алып, сол, или солардың бастығын табып, басқа қалаға көшіруін сұрайсыңдар. Мәм, не деген ақпарат мынау? Мен бір ақпарат сөйлеп қалдым. Айтайын ба, қандай ақпарат? Короче, да, 27 ақпан и 27 ақпан бізге мұншама зомбилар шабуыл жасаған жоқ па, иә? Енді 4 март марттан 3000 зомби шабуыл жасайды деп жатыр. Олардан қорғану үшін олардың бастығын тауып, короче, айту бастығын тауып, басқа қалаға көшуін сұрауым керек екен. Енді не істейміз? Ах, блин. Енді не істейміз? Бізге көп шабуыл жасайды ғой. Не істейміз? Біз оның емдеу жолын табуымыз керекпіз. Кеттік, дәрілер жасаймыз. Мен аяқтан жасаймын. Аяқтан жасаймын. Кәне, Так. онда бірге жасайық сол жақта. Астына түсемін. Онда бірге жасайық. Бұл жақта просто ем жатқызып емдейтін заттар, мына жақта дәрілер тұратын жер. Жүр, ана жақта жасаймыз вообще. Жүрей. Жүрсей артымнан. Мен қазір күте тұр. Жүр, кеттік. Ой, На. Бар ғой бұнда үй. Бәрі үйде сейф бар. Киси. Бізде бір жол табылмады что-то. Мен дәрі жасадым. Дәрілеріміз қайда кетті? Мен дәрілерді тауып алдым бұрынғы. Бұрынғы дәрілерді тауып алдым, қара. Қара, қара, қара. Киси, киси. Жаңа документ оқитын жер жаққа кел. Тез кел. Кәусар дауысын естілмей жатыр. Қатты сөйле. Достар, ана жақтан дауыстар естіліп жатса, ренжімеңдер. Міне, бұрынғы дәрілерді тауып алдым, енді тағы дәрілерді жасау керек. Аха, мына жақта да тұр дәрілер. Мен осы жаққа дәрілерді қойып қоям. Жарайды. Дәрі қайда еді? Қайсы? Коробкада ше дәрі бар еді. Таптым. Короче, Мәссаған, мына қиын жағдай болып жатыр. аптекаға дәрілерді сап қойдым көптеген. Иә. Бұл енді емдеу керек көбісін. 3000 зомби 4 мартта шабуыл жасайды екен. Ой, соны уайымдап тұрмын мен. Басым, бізді жеп қоймаса екен. Басым, басым, басым. Басам, ай, неге бізге зомбилар тарай береді екен? Зомбилар талай береді ғой. Зомбилар талай береді, уже надоел, иә. Біз соларды емдеу үшін бәр шаруамызды құртып жүр. Басым, басым. Короче, кеттік, бәріне ескертіп шығайық, 4 март зомби апокалипсис деп. Март зомби Бүгін ескерту. Сол ғой. Мен мынау үйге жасаймын, сен басқа үйге жаса. Сен айт. Все, айттым бұған. Сен сүйікті. 4 март зомби апокалипсис. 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 Все, бәріне айқайлап ескертіп шықтым. Басым, ай, басым. Неге зомбилар шабуыл жасай береді екен? Біз не жасап қойдық, олар өзімен өздері жынданып тисе береді. Тез кеше болды, ескерттім бәріне. Дәрі дайын. Так, дәрілердің бәрін тексеріп шығу керек. Дәрілер дайын зомбиге. Полкадағы дәрілер де дайын. Инвалид адамдарға да еще. Мынау жақта бізде мынандай затты істеп жіберейікші бір рет.